Бір падишах уәзіріне ашуланып, оны зынданға отырғызып, тек қана қара нан мен су берілуін әмір етеді. Күндер ұзап бара жатқанға қарамастан, уәзірдің шағымданбай мойынсұнып отырғанын байқаған падишах зынданға барып уәзірді алдын алып келуді бұйырады. Жегені қара нан, ішкені қара су болса да, уәзірдің наразылық көрсетпей қалайша сабыр сақтап алғанын білгісі келеді. Басына үлкен тауқымет түскеніне қарамастан, қол-аяғын шынжырға байлаулы болса да, денсаулығы да сол баяғыша жақсы, көңілінде орында сияқты. Өзіңді қалай сақтай алдың деп сұрақ қояды. Сол кезде уәзірі былай деп жауап береді: мәртебелім, менің 5 дәрім бар, соларды ішіп жүрмін. Падишах қара наннан басқа ешнәрсе берілмесін деген әмірін көмекшілері орындамағаны үшін қатты ашуланыпты. Уәзірге: ол қандай дәрілер, көрсет маған деп әмір етеді. Сонда уәзір былай дейді: бірінші дәрім тәуекел, яғни Аллахқа иман етіп істерімді оған табыстадым. Екінші дәрім тағдырға ризашылық, жазмыштан озмыш жоқ, маңдайыма жазылғандардың бәріне көніп еш шағымданбаймын. Үшінші дәрім сабыр. Төртінші дәрім қанағат, жағдайы менікінен де жаман болғандарды ойлаймын да шүкір етемін. Бесінші дәрім үміт, қайткен күнде де бір күні бұл зындандан шығатыныма үміттімін деп жауап берген екен.